қазақтың би өнері туралы ұлы жазушы Мұхтар Әуезов. Біздің қазақ халқы дарында өнерпаз халық. Халқымызда биден қалған мұра өте аз. Жаңа ұрпақ осы биді қолға алғаны жөн. Менің байқауымша, осы өнерге талпынып жүрген шара сияқты жастар бар көрінеді. Одан бір нәрсе шығатын түрі бар. Ал қай өнерді алсақ та, мейлі ол опера болсын, музыка театры болсын, оның бәрі бейсіз болмайды деген еді. Сондықтан да жасөспірімдерге жол ашып, өнер айдында еркін жүзе білуге, себітетін жақсы дағдыларға қол созып, қиындықтар мен кедергілерден тайсалмай, іздене білуге тәрбиелеу әрбір жетекшінің міндеті деп білеміз. Олай болса, онлайн форматтағы мәдениет елдің мәртебесі, облыстық, халықтық үлгілі атағы бар көркем өнерпаздар ұжымдарының фестиваль концертіне Мұғалжар аудандық мәдениет үйі жанындағы халықтық алтын зер би ұжымының концерттік бағдарламасын назарларыңызға ұсынамыз. Алтын домбыра биі орындайтын халықтық алтын зер бишілер тобы. Қабыл алыңыздар. Уважаемые пассажиры, приветствуем вас на борту самолета, выполняющего рейс номер 2223 ТГ, следующего по маршруту в самый танцующий город.
халықтық алтын зер бишілер тобы. Thank you.
Құрметті көрермендер, би билейтін адамға өнер ерекшелігіне байланысты мінез құлық, табиғатынан бойға сіңген қасиет керек. Мұнсыз бидің де, бишінің де жақсы қыры танылып, берік қалыптаспайтын анық. Асылы, өнерді өрістететін ең басты қасиет еңбекқорлық. Ізденгіштік болса жетерлік. Осы қағиданы тұтқан өнерпаз мұратына жетері сөзсіз. Осымен халықтық алтын зербе тобының концерті аяқталды. Сау, саламатта болыңыздар.